Құрметті ата-аналар, қазіргі уақытта есірткі кез келген ең бай қуатты отбасының өміріне араласа алады. Ағымдағы жылы полиция есірткі таратуға көмектескен 40-тан астам кәмелетке толмағандарды ұстады. Оқу демалысы қарсаңында Ішкі істер министрлігі ата-аналарды балаларының өміріне барынша араласуға шақырады. Өйткені баланың есірткі иммунитеттерін қалыптастыруға отбасының рөлі ең маңызды. Сіз балаларыңыздың ортасын білуіңіз керек. Олар пайдаланатын интернет ресурстардың қадағалағаныңыз абзал. Жасөспірімнің заттарындағы кез келген дәрі-дәрмек қаптамаларына, фольгадан, шыны түтіктерден жасалған қаптамаларға назар аударыңыз. Мұның бәрі синтетикалық есірткі қолдануға арналған құрал болуы мүмкін. Егер сіздің балаңызда араласатын ортасы өзгерсе, достарымен сөйлесу немесе хат алмасу кезінде жаңа түсініксіз сөздер пайда болса, сленгтер дейміз, телефонда, мессенджерлерде геолокациясы бар белгілер, түрлі түсті оқшаулағыш оралған орама болса қалталарында, сіз күдіктеуіңіз тиіссіз. Естеріңізге сала кетейік, есірткі қылмысы үшін қылмыстық жауапкершілік 16 жастан басталады. Ал егер есірткі сататын болса, бүгінгі таңда Қазақстан заңына сәйкес 14 жастан жауапкершілікке тартылады.